Біз Қазақстандағы Первомайск кентінің тұрғындары дүрбелеңге түсіп, үйлерінің ауласын арнайы құралдармен тексерумен әлек. Өйткені экологтар мен прокурорлардан жер астында радиоактивті қалдықтар көп деген хабар келген. Шемонайха ауданына қарайтын шағын елді мекендегі халықтың көңілі күпті болатындай себеп те жоқ емес. Кеңес дәуірінде сирек кездесетін металдар осы Первомайск кентіндегі зауытта көптеп шығарылатын. Қазір бұл кәсіпорын жабылып, қараусыз қалғандықтан радиоактивті қалдықтар мәселесі өршіп барады. Первомайск кентінің тұрғындары дозиметрмен жұмыс істеуге әбден дағдыланып алған. Соңғы екі аптадан бері әрқайсысы қолына осы құрылғыны ұстап алып, үйінің ауласын тексеріп әлек. Экологтардың айтқаны рас болып шықты. Кейде радиация белгіленген мөлшерден бірнеше есе асып кетеді. Ну, соседи тоже, конечно, были обеспокоены. Көршілерімізде алаңдап отыр. Мен осындай радиация бар екенін алғаш солардан естідім. Бұдан соң барлығымыз өз үйіміздің ауласын арнайы құралдармен тексере бастадық. Кентіміздің кейбір тұрғындары басқа жаққа көшуге бел буып отыр. Елді мекеннің іргесіндегі тұралаған Ертіс химия металлургия зауытының талан-таражға түскеніне бірер жыл болды. Ашық-шашық жатқандықтан жергілікті тұрғындар кәсіпорын аумағынан металл іздеп, тапқанын темір-терсек қабылдайтын орындарға тапсырады. Радиациялық қауіп төндіретін аймақтың тиісті деңгейде қорғалмай отырғандығы, бұл мәселені шешуге жергілікті атқарушы органдар тарапынан тиісті шаралар қабылданбай отырғандығы анықталып, бұл фактілер бойынша прокуратура тарапынан заң бұзушылықты жою туралы ұсыныс енгізілді. Прокуратура ұсынысынан кейін ғана аудандық әкімдіктегілер де қимылдай бастапты. Жергілікті бюджеттен қаржы мәселесі бөлініп, жеке және заңды тұлғалардың осы жерге кіруін тоқтату бойынша қоршаулар орнатылатын болады. Эколог мамандардың айтуынша, кәсіпорынның аумағынан 210 тонна қауіпті топырақ пен метал қалдықтары Курчатов қаласындағы арнайы полигонға апарылуы тиіс. Осыдан 7 жыл бұрын басталған залалсыздандыру жұмыстарының да бітетін түрі көрінбейді. Осы мақсатқа орай жыл сайын арнайы бөлінген қыруар қаражаттың да қайда кеткені белгісіз. Прокурорлар осыны да анықтаймыз деп отыр. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербаев, Ермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы.